Хабарым жалғастырамыз. Бүгінде түндігі желберемей оң жақты отырып қалған қыздардың саны елімізде 350 мыңға жетіп қалыпты. Яғни жыл сайын отбасын уақытылы құра қоймаған қыздар қатары көбейіп барады деген сөз. Кедепутаттар тіпті бұл мәселенің шешуші жолы көп әйел алуды десе, енді бірі жалғыз басты әйелдерді пәтер беріп жарлықайық деген сұнысты тастаған. Толырақ тілшіміз Жанар Жолдаева жалғастырады. Күн етіктіні көзгелмей, көг етіктіні күткендер көп қазіргі заманда. Тұрмысы түзу, ақылына көркі сай, жақсы таулы қасиеттердің барлығын бойына сіңірген ер жігітті кездестіріп, сонымен бірге шаңырақ қосуды армандайды көбісі. Әйел азаматына аманат ретінде қарайтын. Аманат ба? Бұл әйел маған аманат. Алладан берген аманат деп қарайтын еркек ұнайды. Және де ол сол әйелді мысалы қайтсем әйтер осы мен жарым және де осы балаларымның анасы деп алақанына салып жүретін ер азаматтар ұнайды. Статистиканы сөйлесек, елімізде дәл осылай қосағын күтіп отырған қыздардың саны 350 мыңға жоқтап қалыпты. Себебін қалыңдыға тануға дайындалып, той көйлегін әзірлеп жүрген Мәдина Сәдуақасова былай түсіндіреді. Уақыты келмей, жапырақ та сарғаймайды деп. Сол сияқты әр адамның өзінің уақыты болады. Тұрмыс құруға да, үйленуге де, бақытты болуға да, балалы болуға да. Ал өнерде де, өмірде де жұптары жазылмай келе жатқан жұбайлар Рамазан мен Ұлтустам Ғазиевтер қыз бала саналы түрде оқуы тиіс. Себебі бүгінгі күні әйел затының қоғамдағы рөлі артты деп отыр. Алайда қызмет құрығына түсіп, бір белестен екіншісіне өтіп жүрген нәзік жандыларымыз уақыттың шексіз емес екендігін ескергені жөн деседі. Кез келген жерге қарасаңыз, бұрынға қарағанда қазір қыздардың әкпелеріміздің әйел адамдардың араласып сол жерде кәдімгідей ер азаматтарменен тең отырып мысалы қоғамдық өмірге араласып жатқанын байқаймыз. Сондықтан кейде қыздардың отырып қалу себебінің бір қыры да сонда. Өз бабын өзі жасап жүрген Тамарасар жаманаттан жайдағым, жаман байдан бойдағым деген халық даналығын алға тартады. Көзді жұмып көрінгенге тұрмысқа шығу мақсатым емес. Болашақ жарымның моральдық және материалдық жағдайы жақсы болғандығын қалайым. Десе де дәмін беріп, жақсы адамға жолығып жатсам, бас тартпаймын дейді ол. Міндетті түрде оның моральдық жағдайына қараймын және материалдық жағдайына қараймын. Мен моральдық жағдайына қарайтын себебім мен оны баламмен қосылып тәрбиелемеуім керек. Ал материалдық жағдайына қарайтын себебім, мен оны баламмен қосып асырамауым керек. Ал бес баланың анасы Алтынай Жорабаева болашақ жарына талап қоюдан жалықпайтын бойжеткендеріміз. Өздерінің күйеуіне берері қанша екендігін ұмытпағандары жөн дейді. Өз басы жарының көңілін жақсы табатын сияқты. Душқа кірген кезде артынан сүлгісі мен іш киім дайындап апарып беріп қоямын. Мысалға киімдерін өзім дайындап шығарып салып, шығып бара жатқан жерде жаңағы әтірін сеуіп, аяқ киімін тазалап беріп шығарып саламын да мысалға. Әр нәрсе өз орнымен әрине. Десе де құйрық бауыр жеп құдандалы болған ата-ана мен жат жерге қылығымен сіңісіп, әулет үзігін жалғаған қыздың бейнесі жоғалмаса абзал. Себебі оң босағада отырған қыздар қартайса, халық саны ортаятыны рас. Жанар Жолтаева, Думан Сүлейменов, Данияр Жүсіпов, Информбюро 31 арна, Алматыдан.